Елімізде жалпыға бірде декларациялаудың екінші кезеңі басталды. Осыған байланысты биыл мемлекеттік мекеме мен квазимемлекеттік сектордың қызметкерлері және олардың жұбайлары активтер мен міндеттемелері туралы декларация тапсырады. Жалпыға бірде декларациялаудың мақсаты көлеңкелі экономиканы қысқарту, әлеуметтік саясатты жетілдіру және сыбайлас жемқорлық деңгейін төмендету болып табылады. Бірінші кезеңде декларацияны жауапты лауазымдағы мемлекеттік қызметшілер, мемлекеттік функцияларды орындауға уәкілеттілік берілген азаматтар және оларға теңестірілген тұлғалар мен жұбайлары тапсырды. Ал биылдан бастап мемлекеттік мекемемен қатар квазимемлекеттік сектордың жұмысшылары да декларация тапсыруы тиіс. Декларацияда жеке тұлғаның атындағы барлық мүліктер, бағалы қағаздар мен банк есепшотындағы және 10 000 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі қолма-қол ақшасы көрсетілуі тиіс. Декларацияны тапсырудың мерзімі 15 шілде, 2023 жылдың 15 шілдесінде қағаз тасығышта тапсыруға мүмкіншілік берілген, және 15 қыркүйекке дейін электронды түрде тапсыруға көзделген. Салық декларациясын тапсыру, бұл салық кабинеті, салық төлеушілердің кабинеті арқылы тапсыруға болады. Болмаса мемлекеттік кірістер комитетінің веб-порталы арқылы тапсыруға болады. Сонымен бірге мемлекеттік кірістер комитетінің қазіргі заманда цифрландырылған заман болған уақытта мемлекеттік кірістер комитетінің тарапынан е-салық азамат мобильді қосымшасы енгізілген болатын, осы қосымша арқылы тапсыруға мүмкіншілік берілген.